Армысыздар, ардактагай кадырменди көрөрмен, эфирде элге кызмет кабары. Биз бүгүн Актоой ауданына арнайы ат басын буруп табан тиредик. Аудан акими Абылай Базылуу менен сүхбатташып, ой бөлүшөтүн болабыз. Эндеше бизде бирге болуңуздар. Амысыздар мы? Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Абылай Базылуу. А, калайсыздар? Алыңыз кой. Жаксы, аман эсе. Абылай мах, бары тегиз аман. Амачылык, амачылык. Кыска калай камданып жатасыздар? Кыска камданып жатырбыз энди. Казыр барлык элди мекендерди аралап келдим. Бүгүнкү таңда казыргы таңда энди кыска толук дайынбыз. Отун шөп эл түшүрүп алган. Энди кыска дайындыгыбыз бар бир жакта. Абылай махта да аралап барлыгын энди таанысып үлгөрдүңүз ба деп коёюн десем, буган дейин де энди таанысы аймак кой энди, өзүңүз өскөн өнгөн өлкө. Таанысы аймак энди биздеги азыр мына асиресе үлкөн ири-ири элди мекендерибиз бар. Бул асиресе Саршыган, Шашубай кенттери, азыр күнү кеше гана Саршыган кентиндеги осу жылуу казандыктардын барысын баарын, дайындык барысын көрүп кайттым. Казыргы таңда энди котельнялардын барлыгы толук 100% дайын, көмүрлери түшүрүлгөн. Барлык әлеуметтік нысандар аудан бойынша барлығы көмірлерімен толық қамтамасыз етілген. Қазіргі таңда енді өзі баршаңыз білесіздер, осы аудан енді Шалғайдағы аудан болғаннан кейін мынау тұрғындарға арналған көмірден бірқатар мәселелер болған. Қазіргі таңда біздегі мынау топ базалар барлығы көмірмен қамтамасыз етіліп жатыр. Бағасын сол кәсіпкерлермен және облыстық басқармалармен тиісті өзара келісімге келіп, жаңағы халыққа да ыңғайлы қылдыратындай қазір жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Шешімі тапты. Шешімі табылады, аха. Бас жоспарды ашып қойыпсыздар мына жерде. Көріп отырсыз. Бұл бас жоспар енді бұл Ақтоғай ауылының бас жоспары, және өздеріңіз келгенде көрген шығарсыздар. Біздегі мынау Қарағанды бағытынан кіреберістегі солтүстік батыс шағын ауданының қазір құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Қазір ол жердегі инженерлік инфрақұрылымдарын жұмыстарын аяқтау үстіндеміз. Ол жерде қазір жекелеген тұрғындар өздерінің тұрғын үйлерін салуды бастап кетті. Әлі де алып жатқан адамдар бар жеке жерлерін, жаңағы жеке тұрғын үй салу үшін. Оны да енді кезең-кезеңімен іске асыратын боламыз. Жеке тұрғын үй салуға жер беріледі ол жерден, және мемлекеттен де салынатын мемлекеттен де салынатын да, жана жергілікті тұрғындардың да өздерінің тұрғын үйлерін салуға жерлер беріледі. Бас жоспар дейді. Бас жоспарды неше жыл алдын ала жоспарлайды, қалай тәртібі? Бұл енді қазіргі бұрынғы бас жоспарымыз бекітілген, қазіргі таңда бір өзгерістер енгізіп жатырмыз бұл жерде. Бұл жаңағы шағын ауданның бас жоспары жаңағы жекелеген тұрғын үйлерден бөлек әлеуметтік нысандар да бар. Бұл жерде аурухана, мектеп, балабақша сияқты нысандарында құрылысын жүзеге асыратын боламыз. Тамаша. Жақсы, енді елге қызметті хабары өзіңізбен сұхбаттасып шамалы ой бөліссек, сұхбатымызға көшеміз. Жақсы, жақсы. Жалпы осы мемлекеттік қызметке қалай келдіңіз, кім себепкер болды, соған көз жүгіртіп өтсек алдымен. Елге қызмет етсем деген бала күнгі арман ғой. Бұл енді бала күнгі арман деп айтуға болады. Себебі мен енді өзімнің отбасымның бір қағидасы, біздің міндет елге қызмет қағидасымен өскен, сол ортада өскен баламын. Әкем де шешем де талай жыл осы Ақтоғай ауданының әртүрлі салаларында мемлекеттік қызметте қызмет жасады. Өзімнің отбасымдағы аға апаларым да барлығы бүгінгі таңға дейін осы мемлекеттік қызметті атқарып келе жатыр. Бала кезімде мектеп бітірген кезде әкем ең бірінші ашылған осы мемлекеттік жергілікті басқару деген мамандық болды. Сол кездегі ең бірінші сол оқу орнына түсіріп, мен енді өзімнің ынтамда болған шығар сол кезде осы әкімдік саласында қызмет жасауға. Сол әкем мені соның дөп басып сол оқу орнына түсірген болатын сол мамандық бойынша. Содан 2005 жылдан бастап осы мемлекеттік қызметте жұмыс жасап келатырмын. Жалпы 19 жылғы жұмыс тәжірибемнің 13 жылы осы мемлекеттік қызмет саласында келе жатырмыз. Өскен өнген жерге туу тігіп, осы жерге бас көз болу, бұл үлкен жауапкершілік жүктейтін шығар бірінші кезекте. Енді қанша дегенмен алаш арыстарының туған өлкесі, бұл жерде қызмет ету бір жағынан үлкен мәртебе және үлкен жауапкершілік жүктейді. Осы тұрғыдан халықтың сенімінен шығу үшін қандай қадамдар жасау керек? Алда тұрған бір жоба жоспарлар бар ма ауқымды?
Я енді өзіңіз айтқандай, Ақтоғай енді алаштың кіші отаны деп бекер айтылмаса керек. Бұл жерден не бір талай жақсылар мен жайсандардың шыққан, ұлы тұлғалардың шыққан жері. Оның нақты бір дәлелі біздің ұлт көсемі Әлихан Бөкейханов. Менің екінші бір ұстанымым, ұлтқа қызмет білімнен емес, мінезден деп айтылады. Әлекеңнің айтқан сөзі. Осы ұстанымды ұстай отырып, осы ауданда ең алғашқы еңбек жолымды бастап, әртүрлі салаларда қызмет жасадым. Аудан әкімінің орынбасарлығынан осы тамыз айында ғана Көн аудан әкімдігінің сайлауы өтті. Сол сайлауға қатысып, жеңіске жеттім. Бұл жерде халық маған үлкен сенім білдірді. Осы ауданның өзекті деген мәселелерін, қазіргі шешімін таппай жүрген бірқатар мәселелердің шешу жолдарын енді маған сеніп тапсырған болар, сондықтан да мен енді бұл жұмысты бір үйреніп, енді танысып жататындай жайым жоқ, бірден жұмысқа кірісіп кеттік. Аудан енді облыс орталығынан Шалғайда орналасқаннан кейін жер көлемі облыстағы ең үлкендердің аудандардың бірі болғаннан кейін өзіндік проблемалық мәселелері жеткілікті. Жалпы аудан бойынша 35 елді мекен бар. Сол 35 елді мекеннің барлығын біз осы жылдына бір рет, екі рет аралап өтеміз. Аралап жүрген кезде әрбір жақтың өзіндік тән проблемалық мәселелері бар. И оның шешу жолдарын мен өзім жақсы білемін. Және өзім, және өзімнің әріптестеріммен бірлесе отырып, қазір кезең-кезеңмен іске асыру бойынша жұмыстарымызды бастап кеттік. Ауруын жасырған өледі дейді. Бұл жерде мәселені жасырып қойып, халықты да алдай алмаймыз ғой қазіргі қоғамда. Дұрыс қой, иә? Әрине. Ол керісінше мәселемен бөлісе отырып, бірге шығу жолдарын қарастырастыру, былайша айтқанда. Әрине, мен жаңа сайлау алды өзі бағдарламамды сайлаушыларға таныстырып жүрген кезде де айтқам. Өзіңіз дұрыс айтасыз, ауруын жасырған өледі деп. Мен ешқашан да проблеманы жасырған емеспін. Аудандағы бар проблемалардың барлығын, оны жаңағы кейбір мәселелер болады, қаржыға кеп тіреледі. Кейбір мәселелер біз өзіміздің деңгейде, ауылдың деңгейінде шешіліп жататын мәселелер болады. Сондықтан да жаңағы аталған барлық елді мекеннің тұрғындарымен, со жақтағы белсенді деген азаматтармен, барлығымен өзара бір келісімге келіп, қазір жұмыс жоспарларын құрдық. Сондықтан да бұл жерде барлығын бір қаржыға ғана тіреп қоюға болмайды. Бұл жерде халық болып, жаңа тұрғындар болып, өзіміздегі бар проблемаларымызды біз өзіміз шешуіміз керек. Және біз оған аудан әкімдігі, аудандық мәслихат депутаттары тиісті қолдауларымызды көрсетіп, бірлесе отырып жұмыс жасайтын боламыз. Ең үлкен ауданның бірі деп айттық, облыстағы. Бір шеті жаңа Балқашпен шектесіп жатыр. Бір шеті мына жақта Шет ауданы Қарқаралымен шектесіп жатыр. Жамбыл облысы, Шығыс Қазақстан облысы. Үлкен, аумағы үлкен, және де тарихи ескерткіштері бар, ерекше орындарда жеткілікті. Осы жерде туристік бағытты дамытуға да қолайлы аймақтардың бірі ғой Қарағанды облысында. Туристік бағытты жандандыру үшін қандай жобалар қолға алынып жатыр, қандай жұмыстар жасалып жатыр? Көптен бері айтылып келе жатыр, бұл мәселелер де бар бұл жерде. Оның бірінші мәселесі жол сияқты. Жол мәселесі, дұрыс айтасыз, аудан аралық жолдар, мысалы, биылғы жылы облыс әкімдігінің қолдауымен біздегі Қарағанды қаласын байланыстыратын жолға осы кейінгі екі жылда үлкен күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, пайдалануға берілді. Бұл біздің тұрғындар үшін өте маңызды, бұл біздің күре тамырымыз, бұл жолдар. Ол жол міне жасалып бітті, амандық болса. Ендігі уақытта біздегі аудан аралық жолдар бар. Қазір өздеріңізде көресіздер, Қызыларай Қаратал аймағы біздегі туристік орындар болып саналады. Сол жерге қазір былтырғы жылдан бастап асфальт жолын төсеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Туристтарды тарту үшін ең бірінші қолайлы жағдай жасау керек, яғни инфрақұрылымды дамыту керек. Жол салу керек, ол жерде интернет болу керек, ол жерде мобильдік байланыс болу керек деген сияқты жұмыстар бар. Енді ол интернет мобильдік связьлар бар. Қазіргі таңда жол мәселесі. Жол мәселесін кезең-кезеңмен іске асырып жатырмыз. Мендегі өзі сайлауалды бағдарламамдағы бір пунктісінде жазылған Ақтоғай ауданындағы осы Қызыларай Қаратал аймағында мәдени тарихи қорыққа шығу жұмыстары. Осы жұмысты қазір іске асыратын болсақ, бұл жерге қазір қаншама туристтар, оның ішінде шетелдік туристтардың келуін біз енді алдағы уақытта жоспарлап отырмыз. Оның алғышарттары бар жұмыстарымыздың. Жақсы, түсінікті. Енді аудан басында, аудан орталығында атқарып жатқан ауқымды жобалар, құрылыс бойынша да мысалы біраз бірқатар жұмыстар жасалып жатыр, мамандарға, жас мамандарға қолдау ретінде баспана да беріліп жатыр. Осы тұрғыдан
Сосын келер жылға қандай ауқымды жобалар, жоспарлар бар? Күрделі жұмыстар біздің енді аудан бойынша күрделі жұмыстар жалпы жүргізіліп жатыр. Енді бір қатарына тоқталып кетсем, негізгі деген, мысалы, ауданның орталығында қазір кәріз жүйесі тартылып жатыр. Бұған дейін болмаған проект, бұл кәріз жүйесін бүкіл тұрғындарды орталықтандырылған осы жүйемен қамтамасыз ету. Бұл жұмыс 25-ші жылы аяқталатын болады. Одан кейін жаңа өзім айтып өткенімдей, бізде аудан орталығындағы солтүстік-батыс шағын ауданы құрылып жатыр. Сол шағын ауданның инженерлік инфрақұрылымын салып жатырмыз. Яғни телефон, жарық, канализация, суын тартып жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл Ақтоғайдың басындағы жұмыстар болса, Саршыған кентінде жаңадан су сорғы станциясын салып жатырмыз. Саршыған кентінде дене шынықтыру және спорт кешенін салып жатырмыз. Шашубай кентіндегі Абай Сейфуллин көшелеріне орталықтандырылған кәріз жүйесіне қосу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жаңағы Үшарал, Қуаныш елді мекендерінде бұл жаңағы өзекті деген мәселе қазір былтырға аяқталу қажет жоба еді. Бұл енді мердігерлердің әсерінен осындай бір жұмыс кішкене кешеуілдеп қалды, бірақ ол жұмысты біз тоқтатқан жоқпыз. Қазір қайтадан жандандырып, аталған екі елді мекенді орталықтандырған ауыз су жүйесімен қамтамасыз етіп жатырмыз. Және де біздегі кіші елді мекендер, Ақтұмсық, Қарасу елді мекендері бар. Қазір Ақтұмсықта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол елді мекендерге де осы ауыз сумен қамтамасыз ету жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл енді бір қатар ғана жұмыстары бар. Енді жалпы аудан бойынша әрбір ауылдық округтерде өзіне тән жұмыстар жүргізіліп жатыр. Кабинетте отырып көп мәселе шешіле ме, әлде жүзбе-жүз, көзбе-көз кездесіп сөйлескен дұрыс па? Жүзбе-жүз жүріп кездескен жақсы. Мен енді өзім кабинетте көп отыра бергенді қаламаймын. Таңертең келіп өзімнің әріптестеріммен кейбір мәселелер талқылап аламыз да, елге шығып, елмен бірге жүріп жұмыс жасаған маған өзіме ыңғайлы. Қазіргі таңда мысалы осы Ақтоғайдың басындағы әрбір мәселелерді ауыл әкімдігімен, тиісті сала мамандарымен жаяу жүріп аралап, әрбір мәселені өзім көзіммен көріп жүріп, халықпен пікірлесе отырып, халықтың пікірін ескере отырып істеген жақсы. Кабинетте отырып, олардың пікірін ескермей, қағазға сызып жұмыс жүргізілсе, оның көп нәтиже бермей жатады. Сондықтан да өзінің халықтың өзіне барып, өзімен ақылдасып отырып жұмыс жүргізсең, оның бір жемісін береді деген ойдамын. Бір нәтижесі болады, иә? Бүгінгі күн тәртібінде қандай? Бүгін күн тәртібінде енді өзім кеше сапардан келдім. Өткенде ғана осы Ақтоғай ауылының басында үлкен өзекті мәселе бізде мектепке дейінгі білім орындарының жетіспеушілігі болатын. Бір мемлекеттік Аққыз балабақшасы жұмыс жасаған тұғын осы уақытқа шейін. 130 балаға арналған. Және кезекте 100-ге тарта бала тұрған. Содан осы бір жеке инвесторлармен кездесулер өткізіп, осы Ақтоғай ауданына жеке меншік балабақша ашу жұмыстарын ұйымдастырдық. Өткен аптада аштық. Кеше күннен бастап балаларды қабылдап жатыр сол жерде. Бүгін балабақша көпшіліктің сұрауымен ашылды десек дұрыс болады. Көпшіліктің сұрауымен ашылды. Бізде Ақтоғай ауданының осы аудан орталығында 100-ге тарта бала кезектілікте тұрған. Бізде мемлекеттік бір балабақша бар, Аққыз балабақшасы. Содан осы жазда бізге осы жеке кәсіпкер ұсыныс білдірді, жеке меншік балабақша ашу жөнінде. Қазіргі таңда 70 балаға осы жерде уже тәрбиеленуде. Күні кеше ғана ашылды. Бірінші балаларды осы жерден уже қабылдау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл енді бізде 70 бала қанша адам жұмыс? 14 адам жаңа жұмыссыздықтан 14 адамды жұмыскерге алдық жаңа жұмыссыздық арқылы. Бір болдық қой жерде. Иә, дұрыс. Саламатсыздар ма? Балалар саламатсыңдар. Қолдарың қалай? Жоқсыңдар ма? Иә. Күштісіңдер ма? Сәди ұнай ма? Ұнай ма? Ең жақсы. Қайда барам? Садикке. Үлкен топ болды. Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Асханасы. Барлығы талапқа сай жүргізілді. Бүкіл ремонты да, алған оборудованияларының барлығын қазіргі заман талабына сай қылдырып жасады барлығы. Мұнда барлық жаңа қызметкерлер осы жергілікті? Жергілікті, барлығы жергілікті тұрғындар барлығы. Осы маңайда тұратын кісілер
жаяу келип жумуштарына. Кала жумуш бар, көңілден шығып атырма? Жақсы, тамаша. Тәжірибесі бар. Иә, иә. Шаралар, ертеңгіліктерде осын дедік. Әлі ертеңгілік басталған жоқ, 2 күн болды. Енді балалар гимнастика жасап үйреніп жатыр. Алтын күзге дайындаласыздар ба? Дайындаламыз енді. Бірінші. Бірінші іс-шара бар. Іс-шарамыз бірінші алтын күз. Оған енді қаттасады ғой. Жаңа шағын ауданымыз, біздің тарапымыздан ана жерде орталықтандырылған қазандық қойылған котельный. Барлығы бір жерде жылынатын болады осы жердің барлығы. Жаңа кәріз жүйесі тартылды, жарық тартылды, іске қосылды жарық. Телефон тартылды, мынау ішкі жолын, мына ішкі жолдарын жасап жатырмыз. Қазір негізін жасап жатырмыз, 800 метрге жуық, әрбір көше-көшесімен. Қана осы жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Екі басты үйлер ба, бұлар? Бұлар, жекелеген тұрғындардың өздерінің салып жатқан үйлері. А мына жерде неше қабатты үй болады? Мына жерде 2 қабатты тұрғын үйді, тоже жекелеген тұрғын салып, өзі салып, тұрғындарға қолайлы бағаға, жаңағы тұрғындарға сатады. А, бұл жеке мердігер салып отыр? Жеке мердігерлер өздері. Жерді сіздердің тарапынан жер берілді? Бағана көрген ген план бойынша, әрбір жерде өзінде белгіленген орындары бар, сол орындарынан үйін орындар беріп отырған жерлер. Мына жерде барлығы жекеменшік өздері салып жатқан үйлер ғой. Жекеменшіктер, мына мемлекеттік тапсырыс бойынша. Мына үй, мына сары тұрған үй. Мына 2 үй. Бұларды біз өзіміз былтыр салып, біз өзіміз бюджетке сатып алғанбыз. Бірақ пайдалануға биыл беретін боламыз. Себебі жаңағы мына жылу қазандығын биыл қосып отырмыз іске. Кімдерге бересіздер мына үйлерді? Бұлар әлеуметтік осал топтарға беріледі, яғни кезекте тұрған, көпбалалы отбасылар және үйі апатты жағдайда болғандарға беріледі. Дайын тұр, қазір. Дайын тұр, барлығын уже жылуға қосу керек. Жылуға қосылып тұр барлығы. Котельниді запускать еткеннен кейін уже жылу келеді. Светтері барлығы бар, сулары барлығы тартылып тұр. Жылдан жылға енді бізде аудан орталығында жаңа Шашубай, Саршыған аймақтарында халық санының көбеюі байқалады. Бірақ шағын ауылдарда ондай проблема бар, оларда керісінше халық саны азайып жатыр. Енді біз оған қарамай енді жаңағы келіп жатқан адамдарға өзіміздің мемлекеттік қолдауларды көрсету, оларға жаңағы жер телімдерін беру, мал шаруашылығын жүргізуге байланысты енді өзіміздің тарапымыздан барлық қолдауларымызды көрсетіп жатырмыз. Сондықтан да енді осы сәтті пайдалана отырып айтатыным, жалпы осы аудан тұрғындары, сыртта жүрген басқа да азаматтар осы елге келіп жұмыс жасайым, қызмет жасайым деген адамдарды біз енді қуана қарсы аламыз. Қуана қарсы аламыз. Мына тұрғын үйлеріміз салынып жатыр. Барлығына жер беруде бізде енді онда проблемалық мәселе жоқ. Барлығына енді қолдауға, көмектесуге дайынбыз әрқашан да. Жақсы, түсінікті. Енді 20 минут хабарда бүкіл ауданның тыныс-тіршілігін айтып, мәселесін жасап жатқан егістерін барлығын 20 минутқа сыйғызу мүмкін емес. Дегенмен бірқатар мәселелерді, бірқатар жоба жоспарларды айттық деген ойдамыз. Енді Ақтоғай ауданы көркейе берсін, гүлдене берсін. Мен жаңа ауданды көрдік. Осы жаңа аудан жалғасын тауып, кеңістігі кеңейе берсін деген ниет тілегімізбен хабарымызды аяқтаймыз. Осы жерден біз енді былай қарай Қарағандыға жолға шықсақ. Жақсы. Жолдарыңыз болсын. Амандық болсын. Жолдарыңыз болсын.